жетімін жылатпаған, жесіріне қамқор болған текті халықтың ұрпағымыз. Қиналғанға қол ұшын созып, сүрінгенге деме болған мейірімнен де құралақан емес біз. Сол ізгіліктің айғағында болған аналар үйі атты қамқорлық мекені бар қаламызда. Тағдырдың теперішіне шырап, бақыттан баз кешкен сан түрлі ғұмырдың иелері сол орталықтан сая табуда. Армысыздар, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі шығарылымда аналар үйін мекендеп жүрген тағдырлар турасында сөз қозғайтын боламыз. Бізбен тікелей желіде хабарласып, ой пікірлеріңізді білдіріңіздер. Аталған тақырып сіздерді толғандырса, бейтарап қалмаңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Біздің студиямыздың төрінде біздің жұмбақ кейіпкеріміз бар. Бүгінгі таңда аналар үйін мекендеп жүрген жас ана Гүлжан. Гүлжан, хабарымыздың басында өзіңізден сұрап білсек, қанша уақыт болды аналар үйін паналап жүргеніңізге? Мен аналар үйіне тұрып жатқаныма жеті ай болды қазір тұрып жатқаныма. Мен бұға келген себебім, әке шешем, жұбайым жақ бас тартты. Екі жыл отандастым, бір жыл көтер алмадым, келесі жыл көтергенде енем керек емес деді. Балды да керек емес, сен де керек емессің деп. Менен бастатты, баладан да бастатты. Сол себептен аналар үйіне келіп отырмын. Аналар үйінде бәрі жағдайым жасалған. Балаға да өзімізге де ыңғайлы. Енді жаныңызда отырған сіздің балапаныңыз, сәбиіңіз не? 7 айлық, е? Ұл бала болу керек. Есімі кім? Есімі Қуаныш. Есімі Қуаныш. Балапаныңызды бүгінгі таңда, енді жеті айлық болғаннан кейін, бұлдырлаған қылығы шығып, көзге сүйкімді бола бастайтын нағыз бір тәтті кезі ғой. Ата-анасы, ата-әжелері болмаса, жолдасыңыз іздеп осы баланы бір қоңырау шалып болмаса. Бір-екі рет звондады, баланы бізге әкеп бер, 40-нан шығарып деді. Баланы 40-нан шығар, сүйтті бізге әкеп бер, сен шаруан болмасын одан кейін деп. Мен оларға баланы бергім келмейді. Баланы беріп, сіздің өзіңіздің үйден кеткеніңізді қалайды, баланы беріп кеткеніңізді қалайды, е? Енді аналар үйін 7 ай бопты мекендеп жатқаныңызға. Ол жақта әр түрлі мінез, сан түрлі тағдырдың елері бар ғой. Мысалға, сіз енді отбасыңызбен дұрыс болмай, бұл жақты паналап жүрсеңіз, оң жақта отырып, өпел болып қалған қаншама қыз бала бар, е? Сол жақта танысып үлгерген боларсыз. Әрине бар. Олар менде өзім қазір қалай қиналып жүрсем, олар да дәл солай қиналып жүр. Ешқайсымызды қиналып жүрген жоқ біз. Көңіл күйлеріміз бәріміз бір. Бір нанды үзіп жеп жүрміз қазір. Ешқайсымыз қырылып, біздің ешнәрсеміз жоқ. Бір ауыздымыз. Тату әкімге жатсыр. Сіздің жаныңызда Мира Мырзаханова отырып, психолог, және де осы аналар үйіндегі күллі тағдырдың теперішіне куә болып жүрген жанашыр деп білеміз біз сіздерді. Енді айта отырсаңыз, бүгінгі таңда аналар үйінде қанша осы біздің күл жан секілді жас бойжеткендеріміз бар, жас аналарымыз бар? Қазіргі таңда енді бізде тәрбиеленіп жатқан аналар үйінде 8 бойжеткен тәрбиеленіп жатыр. Оның 6-уы, яғни балалы бойжеткендер, және 2-уы жүктілігі бойынша. Қазіргі таңда осы сәуір, мамыр айларында жүктілігі босанып жүктіліктерін, балаларын қолына алып, бақыттана болуына тәрбиелеп жатырмыз. Енді аналар үйінде әркімнің тағдыры әртүрлі, әр қыздың, әр бойжеткеннің, яғни жаңа айтамыз қол, оң жақта отырып балалы болған деп, біреулердің жігіттері тастап кетсе, жаңа біреулердің әкешшесі үйлерінде кіргізбей, болмаса жаңаға Гүлжан сияқты тағдырлас, үйлерінде жаңаға бөпелерін алып қалам, болмаса өзін керек емессің деген сияқты тағдырлас, өзімен Гүлжанмен тағдырлас өте аналар көп. Соларға психологиялық көмек беріп, ары қарай олардың жоспарын бақыттап, яғни өмірге деген қызығушылықтарын артып, өмірге деген көз қарастарын басқа қырынан қаратып, яғни өмірге талпыныстарын арттыру. Енді аналар үйінде әрине таң атқаннан кеш батам дегенге дейін бір үйдің қандай күйбең тіршілігі бар, яғни ана болғаннан кейін сондай өмір беріледі өздерінің кезекшіліктері бойынша. Жаңағыдай ас дайындап, ас мәзірін дайындап, оның ішінде тігінмен де айналысады қыздар.
балаларына бесіктері бар тігетін өздерінің, яғни көрпе төсектері, құрақ көрпе төсектері бар. Бізде тігілетін арнайы маман қызмет көрсетеді сол қыз бойжеткендерге. Сонымен қатар медициналық көмек көрсетеді. Ол жақта өзіміздің координатор бар. Сол координатор арқылы өзі бағыт-бағдар беріп отыратын. Яғни не себепті аналар үйі ол жақта ананың жылулығын көрсін, ары қарай өмірге деген көзқарастын, яғни құштарлығын артсын деген мақсатта аналар үйі деп аталған. Енді бойжеткендер ары қарай бізден кеткен бойжеткендерде кейбіреулері өздерінің күйеулеріне қосылып бақытты шақ болса, кейбіреулері ата-аналарына қосылып, яғни баланың ары қарай енді күттай сәбилерінің жаңағыдай өзіне бауыр басқаны бол жатқан жағдайлар өте көп. Енді біздің студиямызда сондай ақ Шолпан Абдыраманова ханым отыр. Шолпан Бекболатқызы аналар үйінің қызметкері. Шолпан ханым, микрофонды қолыңызға алсаңыз, енді жаңа Мира ханым айтып өткенде, әртүрлі тағдырдың иелері сол жақты паналап жүр. Енді өткен жолы сіздерде 11 жас бойжеткен болса, бүгінгі таңда олардың қатары сиреп, 8 ғана жас ана мекендеп жатыр екен. Енді олар сіздердің аналар үйін бірнеше ай бойы мекендейді, иә? 7-8 ай тіпті бір жыл бойы тұратындары бар. Солардың енді мен осындайда таңғаламды, енді бауыр еті баласынан адам бас тартуы өте қиын жағдай ғой. Мысалы, ата-аналары, ет жақындары қаншалықты оған шыдап, өзінің перзентін, немересін көрмей, келмей отырады? Әлде бар ма аналар бір сіздердің өздерінің жаңсақ басқан қыздарыңыз деп сіздерге келіп жатқан орталыққа? Саламатсыздар ма? Аналар үйі қоғамдық қоры 2014 жылы ашылған. Одан бері 148 қыз бойжеткендері келіп паналап кетті. Қазіргі таңда 8 қыз бойжеткендер паналап жатыр. Оның жаңа айтылып кетті, 6-ауы балалы қыздар, 2-уі аяғы ауыр қыздар. Неше айлықтар қазір аяғы? 8-9 ай уже. Айы күні 7 отыр. Айы күні 7, осы апрель, майда босанат деп күтіп отырық. Қандай себептер далға тартады? Енді сіздерге келгенде айту керек қой олар? Жігіттері бас тартқан ба, әлде қалай? Түрлі өмірдің талқысына тап болған көп. Олардың енді өмірлері әртүрлі. Жігіттері бас тартқандар да кездеседі. Соған үлестірушіміз бар. Медицина жағынан, психологиялық жағынан көмектер беріледі. Енді расын айту керек, шын мәнінде оң жақта отырып жүкті болып қалған жалғыздықпен және өзі аяғы ауыр адамдардың ішкі жан күйзелісі өте ауыр болатыны белгілі. Бұл тұрғыдан келгенде олардың бойына сенім ұялату, алғы күнге деген талпыныс, күшін жаңағы мол айту деген секілді үлкен бір жұмыстар жасалу керек секілді. Яғни сол шарасыз жандармен қаншалықты жұмыс атқарылып, нәтижесінде олар ертеңгі күнге деген қадамдарын нық басады? Ең бірінші бізде аналар үйіне келген кезде қыздардың барлығы жаңа оң жақта отырып жүкті болып қалды деп айтып жатыр қой. Сол қыздардың барлығының жаңа ойы сан жақта, жаңағы өмірден түңіліп сөйтіп келеді. Біз жаңа аналар үйіне келгеннен кейін жаңағы психологиялық көмек береміз, және өзімен тағдырлас қыздарды көреді, соларды көріп, солардың балдарын бағат, қарайласады, көмектеседі. Соларды көргеннен кейін балаға деген мейірімі оянып, көзқарасы, өмірге деген құлшынысы оянып, көзқарасы жақсара бастайды. Өзін жалғыз емес екенін сезіне бастайды ғой. Яғни өмірдегі ең үлкен қуаныш ол ана болу екен бәлкім сезініп үлгеретін болар, иә? Енді біздің студиямызда асыл дініміздің өкілі отыр, Жеңіс Садықов мырза. Жеңіс мырза, сіз осы бірнеше жылдың бедерінде, осы мен жүргізген хабарлардың өзінде сіз білесіз, бірнеше мәрте аналар үйіндегі тағдыр иелерін осы хабарымыздың төріне шақырдық. Тіпті аяғы ауыр, қаншама жас үлбіреген бойжеткендеріміз келіп отырды. Енді қандай да бір ой түйіп жүрген боларсыз, бұл нені аңғартады? Әлі күнге осынау мәселе біздің өңірімізде өзекті. Бисмиллахиррахманиррахим. Әлемдердің Раббысы Алла Тағалаға мақтаулар мадақтар болсын, және де оның сүйікті елшісі пайғамбарымызға Алла Тағаланың игілігімен сәлемі болсын. Енді бұл уақытта, қазіргі уақытта қаншама адамдар осындай жағдайларға тап болып жатыр. Бірақ
біз көбінесе дінді ең соңында барғанда бір басымызға іс түскенде бір қиналып қалғанда пайдаланып жатты. Негізінде осы дінді адам баласы өзінің өмірінде пайдаланып қолдануы керек. Алла тағаланың бұйрықтары бар, ішінде жақсылықтары бар, жамандықтан қайтарған тыйымдары бар. Алла тағала өзі Құран-ы Кәрімде зинаға жоламаңдар, ол үлкен бір арсыздықты бізге ескертеді. Ол жерде жақындамаңдар деп жатыр, оны жасамаңдар жатқан жоқ. Білесіздер, некесіз қазір уақытта қыз бен жігіттің жүруі деп жатады, ол негізінде мұсылман үмметіне ондай нәрсе жоқ негізінде. Қазіргі ең бірінші осыны бізге жастар қазір түсінбегендіктен осындай нәрселерді жасап жүр. Ал енді бұл отбасынан негізінде тәрбие керек, мына обал сауаптың екенін білу керек. Кімге не жасасаң алдынан сол шығатынын да түсіндіру керек қазіргі уақытта қоғамда. Өйткені осындай Құранда да пайғамбарымыздың өсиеттерінде мынандай бір оқиға келеді, соны айта кеткім келіп жатыр. Өйткені сол Мұса алейхиссаламның уақытында деп айтылады бір риуаяттарда. Алла тағала бір әділдігіңді көрсетші деп айтады. Сол кезде Алла тағаланың әмірімен бір бұлақтың басына бару керектігін бұйырады. Сол бұлақтың басына келіп отырса бір атты кісі келіп су ішкен екен. Сөйтіп су ішіп жатқан кезде бір алтын түсіріп алады қойнынан. Сөйтіп ары қарай кетіп қалады. Одан кейін келеді де бір кішкентай бала көреді де су алды, су ішеді де, бірақ алтынды көріп қойнына салып алып кетіп қалады, жүгіріп кетеді. Үшіншіден бір үлкендеу кісі келеді де сол жерден су ішіп демалып отырса жаңа атты кісі қайтып келген екен. Сонда әлгі атты кісі айтады, бұл жерде сізден басқа ешкімді көріп тұрған жоқпын, жаңа мына жерге мен алтынымды түсіріп алған екенмін, сол қайда деп сұрайды. Сол кезде әлгі кісі мен білмеймін, ол жерде көрген жоқпын деп екеуі арасында даудамай шығып, ақыры соңында әлгі кісіні байқаусызда атты кісі ұрып өлтіріп қойған екен. Сол кезде Мұса алейхиссалам, мен бұл жерде ешнәрсе түсінбедім деген кезде сол кезде оған баян етіледі дейді. Яғни әлгі атты кісі кезінде жаңа кішкентай баланың алтын, әкесінің алтын ұрлаған екен. Алла тағала соған сол арқылы қайтарып берді. Және де жаңа үлкен кісі атты кісінің әкесін кезінде өлтіріп қашып кеткен екен. Міне Алла тағала осылай әрбір нәрсені өзі бірнеше жылдардан кейін соның қайтарымын жасап тұр. Қайтарымын жасап тұр. Бір жерде Алла тағала бәрін есеппен жаратқан. Иә, бір адам мен жаманшылық жасап ертең жақсылыққа жетемін деген ой болмау керек. Өйткені пайғамбарымыздың өзінің өсиетінде айтқандай, жаманшылық жаманшылық қалып барады, ал жаманшылықтың түбі тозақ дейді. Ал жақсылық жақсылық қалып барады, ал жақсылықтың түбі жәннат деген. Сондықтан да адам баласы осы нәрсені түсіну керек. Өйткені Алла тағала ертең алдынан шығарады, иә, мына обал болады, ертең бұның сұрауы бар деген. Бұл дүниеде ертең білінбей адам баласы білмей кетер, бірақ ақыретте Алланың алдына барған кезде қалай жауап беремін деген, бұның сұрағы ауыр болады деген нәрселерді түсіну керек. Қазір обал сауаптың түсіну деген осы негізінде. Әлде айта түсетін бос, бұл турасында енді жаныңызда Сәрсен апайымыз отыр. Көп балалы анасыз, еңбек ардагері. Енді сізді қаншалықты бұл мәселе толғантады? Әрине, біз мұсылман халқына бұл жастарымыздың келешегі бүкіл ата-ананың санасында, ойында, осылардың тәрбиесі, осы жастардың келешегі туралы ойланамыз. Енді жаңа мына имам інім айтқандай, ең басты себеп сол кішкентайдан отбасынан тәрбиеден деп ойлаймын. Енді қандай ата-ана болсын, баласын жаман болсын деп ойламайды ғой. Жаңағы қыз үйде, қылығы сыртта деп мынау ағым, заман, соған жабамыз көбін. Бірақ саналы болу, тәртіпті үйрену отбасында көп рөл атқарады деп ойлаймын өзім. Енді қарап отырып, мына балаға қарап отырып, бізде енеміз, бізде келініміз бар, немере келіндеріміз бар. Мынандай өзінің ұрпағын, өзінің қанын қалай жүрегі шыдап өстіп қойды екен деп жүрегім ауырып отыр әрине. Енді біреулер бір перзентке зар болып жүргенде осындай көзі тірісінде осындай үкідей ұл баланы жетімсіретіп қалай тамағына аспатып отыр дейсіз ғой. Деймін ғой, ата-ананың бәрі жаңағы бірдей емес екен ғой деген сияқты ой келіп отыр. Енді тәрбие дегенде енді жаңа біз 70-ге келіп қалдық, айта беруіміз керек, үлкен адамдар айта беруіміз керек ау деп ойлаймын. Тәрбиенің ең бастысы сол кішкентай кезінен қыз баланың, ер баланың тәрбиесі өте үлкен институт деп айтамыз ғой біз енді. Мынау ер жігіттерге де көңіліміз тола бермейді енді, ренжімес деп ойлаймын. Сондай жалпы бұл жігіт адамдардың бойындағы қандай да бір жауапкершілік сезімінің сол сезімнің төмендеуі, жоқтығының бәлкім айғағы. Жаңағы қыз асырап өсірдік қой, екі қыз ұзаттым. Жаңағыдай кештерге барғанда сондайды пайдаланады дегенді енді ер азаматтардан
сондай өзінің қарындасы екенін, тіпті болмаса өзінің қыздары екенін соны ойланса деп ойлаймын. Жаңағы имам айтқандай, оның жауабы ертең өзінің қарындасы сондай болып атса. Дұрыс айтасыз. Ол барған жігіт, жігіт, тағы бір жігіт оның қарындасына я қыздарына сүйтуі мүмкін ғой. Сондықтан жігіттер де ойланса. На қыз байғұстар деген енді сенеді ғой. Сеніп қалады, өйткені ол өтірік айтып үйде үйренбеген шығар. Біреуді алдап үйренбеген шығар, сондықтан алданып қалады деп ойлаймын. Енді Құдайға шүкір, ешкімнің басына тілемеймін әрине. Осы тәрбиенің кішкентай бесіктен бастап көп осы тақырыпқа сыймайтын көптеген тәрбиенің жолдары бар енді. Тағы да айта түсеріміз қазір. Қадірлі көрермен, біздің хабарымызды көріп отырған болсаңыздар, аналар үйі дейтін біздің аймағымызда қамқорлық мекені бар. Онда сан түрлі тағдырдың теперішін көрген жандар мекендейді, көздері жаудыреп, бәлкім сіздің аял алақаныңызды, сіздің қамқорлығыңызды күтіп отырған ет жақыныңызда бар болар. Біздің тақырып сіздер толғандырса, хабарласып, біздің хабармен байланыста болғайсыздар, қоңырауларыңызды күтеміз. Ниякүл апайымыз отыр ортамызда. Ниякүл ханым, жалпы біздің қазақ жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған деп айтқанда аузымызды толтырып айтамыз. Сондай бір ұлы халықпыз дегенде де кеуде керетініміз және бар. Айткенмен бүгінгідей қазақы қаймағы бұзылмаған біздің ең бір киелі дейтін өлкеміздің өзінде аналар үйінің болуы, онда өмірінен баз кешкен жандардың үмітін сөндіріп алмауға күресіп жатқандығы үлкен мәселе. Сіз қандай ой қосасыз? Дұрыс айтасыз, Толқын. Мынау бүгінгі қозғалып жатқан мәселе осы біздің елімізде, аймағымызда осындай аналар үйінің ашылып, сондай жаңа өзің айтып жатқандай сол мәселенің болып туындап жатқаны әрине өкінішті. Жаңағы біздің қазақ, оның ішінде осы сыр елінің қыздарының аяғын шалыс басып сондай үйлерді, сол үйді мекендегеннің өзі біздің жүрегімізді ауыртады. Сәрсен апа айтып жатыр, жүрегім ауырып отыр деп. Мен де осы мәселені талқылап жатқан осы кездесуге келіп отырғаныма жүрегім ауырып отыр менің де. Мынау аяқтарын жаңағы шалыс басып, жаңа қызға қырық үйден тыю деп айтылады ғой бізде. Мына Сәрсен апаның, имам мырзаның айтып жатқан әңгімелерімен толық келісемін. Неғұрлым қызға тәрбие кішкентайынан жақсы берілсе, ол бұндай шалыс қадамға бармас еді деп ойлаймын. Бірақ енді әттеген ай болып сондай жағдайға барған жағдайда шалыс басқан ол жығылғанға жұдырық демей, мынау аналар үйін қамқорлық мекенін болып жатқаны да дұрыс шығар. Дұрыс айтасыз. Мысалға мәселенің екінші жағынан қарайтын болсақ, егер де аналар үйі дейтін мекен болмаса, бұл бойжеткендер жаңағыдай өзінің сәбиін далаға тастап, не болмаса жасанды түсік жасасып, өздеріне өздері қол жұмсап, сондай одан да орны толмас қайғыға апаратын, өкінішке апаратын. Мүмкін осы сіздер айтып жатырсыздар ғой, жаңа Мирайтжанында да айтып жатыр, қатесін түсініп жігіттер, мен қосылып жатқан қыздар бар, өздері ашуын басып атана қайтадан өзінің перзентін іздеп тауып жатқан отбасылар бар деп. Мүмкін жаңағы осындай, жаңа Сәрсен апа айтқандай, бұндай мәселені мектепте де, балабақшада да, оқу орындарында да анда-санда емес, жиі-жиі қозғап, жиі-жиі осындай имамдармен кездесу, көпбалалы аналармен кездесу, сөйтіп кішкентай қыздарымызды сабақ оқытып, осындай пәндер жаңағы жас отбасын құруға дайындық дейма, сондай бір жақсы дәрістер, сабақтар көбірек беріліп, көбірек насихатталса,
мүмкін әлдеғандай жағдайлар болар еді. Дұрыс айтасыз. Сәкен Алдашбаев мырза, журналист ретінде, қоғамның қандай да белді мүшесі ретінде, қандай ой айтасыз? Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, құрметті студия қатысушылар. Бүгінгі тақырып өте бір ауыр тақырып екен, бұған бір жақты пікір берудің өзі өте бір қиын нәрсе. Дегенмен жаңа алдымыздағы апаларымыз айтып жатыр ғой, бұл бір өкінішті нәрсе біздің қоғамға, біздің қалаға келуі бұндай нәрсенің. Тіпті біздің осы бақытты жарнамалауымыздың өзінің артында үлкен бір қорқыныш жатқан сияқты. Тіпті кешегі өткен жылдары бір осы бақытта кино да түсірілді. Аяғы ауыр болып қалған қыз балаларды, оң босағада отырып жүкті болған қыз балаларды уақытша ұстап, олардың сәбилерін қолына беретін орталықтың барлығы жөнінде кино түсірілді. Енді біздің екінші жағынан қарайықшы. Бұл қасірет емес пе біздің қоғамға келе жатқан? Біз қыздарымызға осы жарнаманы жасау арқылы, сендер қорықпаңдар, ертең осындай болып қалып жатсаңдар, біз өстіп қамқорлығымызға аламыз, сондықтан ешқандай қорықпай жүре беріңдер деген нәрсеге алып баратын сияқты. Керек болсақ, діни тұрғыдан келетін болса, осы нәрсені айтуымыздың өзі бір қайшылық қалып келеді діни тұрғыдан. Енді екінші нәрсе, біз қазір қалай қыздарымыз бен балдарымыздан көре береміз? Қазір оңай балаларды отырып алып, жігіттер оңбаған, ол тастап кетті, ана енесі оңбаған қуып жіберді. Неге ене қуады оны? Жақсы келін болатын болса. Сізді неге қуады? Сіз егер сол жанұяның отымен кіріп, күлімен шығып, барлық қиындығына төзіп жүрсеңіз, не үшін сізді сыртқа тебу керек? Және сіз жалғыз сізге емес, басқа да жаңа жандарға айтылатын нәрсе. Яғни бұл нәрсенің де астарына сәл терең үңілетін болсақ, қыз балаларымыз оң босағада отырып, жүкті болып қалды дейміз де, оның жасына қарамаймыз. Біз қазір бәр жағын, бер жағымен қабылдай береміз. Мынадай бір не бар? 18-де қыздарымыз, 25-де бура бас, қыстың күні бура бас, жаздың күні айғыр мас, 18-де қыздарымыз, 25-де жігіт мас. Адамның биологиялық қажет ететін нәрсесі ол. Мен де бұл тақырыптан біраз қанықпын, жаңа кино түсірілгеннен кейін біраз іздемелер жасадым. Оң босағада отырып, аяғы ауыр болып қалатын қыздардың өзі 23-24 жастағылар, тіпті 25-26-ға келгендер бар екен оның ішінде. Неге ондай болады? Өйткені оған ол да адамның баласы. Бұл қоғамның дерті, біз қыз баланы оқуға түсірдіреміз. Ана ата-анасына жеміс жегізсін деп жүреміз, сөйтіп 25-26-ға апарып аламыз да, содан кейін осындай оқиғаға ұрғызамыз. Біз бұл қазір бір ғана мына қарындасымның немесе сол жерде жатқан 8 қыздың мәселесі емес бұл. Қоғамның мәселесі. Не істеуіміз керек? Дін өкілдері бар, апаларымыз бар, осы қоғамға ықпал жасай алатын адамдарымыз бар, барлығымыз үгіт жасай беру керек. Қыз бала 18-ге келгеннен кейін, 16-ға келгеннен кейін оған керектілігі жолдасы ғой оның. Сондықтан осы мәселеге де бір тереңірек тоқталуымыз керек сияқты. Апа, білім қуа бермей, ой қуа бермей, бәлкім ана болуға, келін болуға асыққаны жөн деген пікірді алға тартып отырсыз. Екінші, біз қазір неге енелерді жамандаймыз? Қазір сіздің жаманда отырған енеңіз менің апам болуы мүмкін. Менің шешем болуы мүмкін. Сонда мен қалай отырып шешем жамандаймын? Сіздің шешеңізге келініңіз сыймай кетіп қалса, сіздің шешеңізді көргенсіз десек жарайды ма? Біз мына мәселеге жанашырлық жағынан қарауымыз, өзімізді өзіміз құртумен етейін. Дегенмен, Сәкен мырза, әрине, сіз жалпы кез келген мәселенің екі ұшы болатынын тілге тиек етіп отырсыз, таяқтың да екі ұшы бар дейді. Сіз әрине мынау тәрбие бағытындағы қандай да бір алаңдаушылығыңызды білдіріп отырсыз. Дегенмен енді сіз айтқандай, адамдардың баршасы бірдей мейірімді, өзінің ұрпағына деген қамқорлығы орасан емес қой. Мысалға, сіз білмейсіз, сан түрлі тағдырлар бар. Бәлкім қыздың жаза басқан қадамы әрине ақтап алуға тұратын дүние емес. Әйткенмен де, шын мәнінде ұрпағына қайырсыз безбүйрек ата аналардан әлгіндей жауапсыз әкелер, әлгіндей мейірімсіз әжелердің де қатары бар, оны біз байқап жүрміз. Сен баламнан безіп кетсең, не болмаса баламен сиіспасаң, тағы басқа перзент алып, келінді алып береміз. Одан жаңағы бала белде, әйел жолда деп қарайтын небір қатыгез адамдар және бар ғой. Енді осы мына жағын қарастырсақ та, біз қазір айтып отырып қой, қазір қыздар жағына шығып алып, жамандасақ жамандаймыз. Қазір апамның да келіні бар, берік апамның да келіні бар, күйеу баласы бар, жамандасақ отырып жамандай береміз. Бірақ мына нәрсені қыз балалар есінен шығармасын.
ұл бала болсын, қыз бала болсын, өзінің руынсыз жерде өскен ер бала да, қыз бала да рухсыз болады. Сондықтан психолог мырзалар сіздер, қазір келді екен, жақса сіздер, уақытша тұрақ бердіңіздер, психологиялық көмек беріп жатсыздар. Енді сіздерде қандай қадамдар бар? Ата-анасымен байланысасыздар ма сіздер? Оларға түсіндірме жұмыс жүргізесіздер ма? Иә, осы жағда қарастыру керек сияқты, өткен алып алып, мен енді сіздердің жұмыстарыңыздан сырттай былай хабарымыз бар. Келген бойдан алып алады да, жаңағы келіннің айтуы бойынша бір жақта жұмыс жасалып кететіндей жағдайлар болды басында. Енді қазіргі тыныс-тіршіліктеріңізді білмейміз. Бірақ келген екен, оны қайтардан орнына қосуға тырысу керек. Аяғы ауыр болып қалған екен, енді бұл мәселе бір қиын мәселе да. Енді осының ашылуы, осы арада осылай жұмыс істеуі дұрыс па, дұрыс емес па, бұл бір талқылауға керек нәрсе да. Сондықтан мен енді бағдарламада мүмкін жаңағы артық кетіп жатқан шығарым, негізі жалпы қолдай бермейін бұл нәрсені. Бізбен хабарласқан қала тұрғыны бар секілді, қателеспесек. Алло. Алло. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз? Жоқ, неге мына айтпай тұр ғой? Естіп тұрмыз, айта беріңіз. Алло. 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 Тыңдап тұрмыз, алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен өзімнің ойымды білдірейін деп едім. Алло. Тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз, сөйлейміз. Ағаның, ағамыздың сөзіне қосылам. Қазіргі қыз-келіншектеріміз осы ана мен балалар үйін мекендеп, бірдеңе болса енем кінәлі, бірдеңе болса күйеуім кінәлі деп, бармай жатырып, ата енесін жамандау деген, мен осыны түсінбеймін да, қыздардың бәрі соны бір басшылыққа алып алған осы желеуде деймін да. Мысалы, шынымды айтайын, мен талай келіндерді көріп жүрмін да, енелері сол келіндеріне бір ауыз сөз айта алмайды. Ал кейін сол келін кетіп қалады ғой, сұрайсың, ой, енем нашар, үйінен тұра алмадым, маған күн бермеді деп шыға келеді да. Мен өзім ойлайым, осы соңғы кезде ана мен балалар үйді жиі насихаттайтын болыпты да, бұл насихат деп есептейміз. Негізі бұның арты дұрыс болмайды деп өзім ойлайым. Рахмет пікір айтып хабарласқаныңызға. Бұл жерде енді біз ене мен келін арасындағы мәселені шешіп жатқан жоқпыз. Шын мәнінде бұл жерде біздің төрімізде өзге кейіпкер болуы қажеттігін және де оң жақта отырып жүкті болып қалған, барар жер басар тауы жоқ, ата-анасы бас тартқан, жігіті сәбиді мойындаудан бас тартқан сондай бойжеткендер болу керектігін бүгін қандай да бір себеппен келмей қалды, жағылы сол жерде жатқан, сіздер айтып отырған, тілге тиек етіп отырған келін ғана келіп отыр, және де бұл жерде мәселенің негізгі тақырып ауытқып бара жатқан секілді. Ене мен келін арасы емес, жалпы аналар үйін мекендеп жатқан шарасыз бойжеткендердің тағдыры турасында біздің бүгінгі шығарылым. Ендеше тақырыптан және ауытқымағанымыз жөн. Бір ғана Гүлжан төрімізде отырды, ол жаңа барар жері болмағандықтан сол жердің қатарын толықтырып отыр екен. Дегенмен де сіздің жаныңызда отыр Фарида Рахметова, жанұя бала асырап алуға көмек көрсету орталығының маманы. Фарида ханым, сізде осы аналар үйі атты қамқорлық қорымен бірге жұмыс жасайсыздар, етене иә? Қайырлы кеш. Біз осы аналар үйі қоғамдық қорының қызметкерлеріміз. Бұл қоғамдық қор тек қана бір бағытта ғана жұмыс жасамайды. Осы бірінші бағыт осы аналар үйі болса, екінші бағыты бала асырап алуға қолдау көрсету орталығы. Яғни қазіргі кезде енді әртүрлі жағдайларға байланысты, экологиялық жағдайлар шығар, балдары жоқ жанұялар өте көп қазір. Сол жанұяларға ниетті ата-аналарға көмек көрсету. Бұл қандай көмек? Бұл жерде құжат дайындауға көмек көрсетеміз. Яғни сосын әрі қарай психологиялық көмек, педагогикалық көмек. Мысалы, бала деген ол зат емес, алғын кесе ала салып, тастаған кесе тастай салатын. Яғни ол баланы алу үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Сондықтан ата-ана алдын ала дайын болу керек. Сол дайындық мектебі бар, ата-аналарды дайындау мектебі. Осы мектепте осы жұмыстың барлығын бірге жүргіземіз. Жаңа сіздің айтыватқан сөздеріңізбен бір жағынан мен келіспеймін, себебі бұл насихат емес. Бұл насихат емес, бұл көмек. Біздің негізгі қоғамдық қордың негізгі мақсаты осы Қазақстандағы жетім балдарды санын азайту. Негізгі мақсат.
мысалы, аналар үйін құру арқылы, яғни осы бала асыралы орталығын құру арқылы біздің негізгі мақсатымыз осы жетім балдардың санын азайту. Түсінікті. Студиямызда және бір жігіт отыр, Әділ есімді, облыс жастар ресурстық орталығының маманы. Әділ, сіз қандай ой түйіп отырсыз? Енді мәселенің сан түрлі жағынан қарап көріп жатыр студия қонақтары. Дегенмен, негізгі мәселе бұл жерде жігіт адамдардың жауапсыздығынан, жауапкершіліктен, адалығынан туындап отырған секілді. Қайырлы кеш. Бізде студияда біраз әңгімелер айтылып отыр ғой. Ағамдық неде енді барлық айтқан пікірлерге қосыла салам деп айту қиын. Неге? Дегенмен? Дегенмен болып атқан оқиғалардың барлығы меніңше 30 жасқа дейінгі аралықтағы бойжеткендердің. Енді бұл толықтай жастарға қатысты деп айтуға болады. Енді бізде Тянь-Шанский деген адам болған ғой осы тарихта. Осы Орта Азияның уақытысында зерттеген Шоқан Уәлихановпен бірге. Сол кісінің бір сөз есіме түсіп отырды. Ол кісі бұл қазаққа білім берудің, университет оқудың қажеттілігі шамалы, олардың дәстүрі оның ар жағында деп айтқан екен да. Сондықтан осы тұрғысында бізде бір дәстүрімізді қайта дәріптейтін бір рухани жаңғыратын бір уақыт келді деп айтқым келеді. Неге? Еліктеушіліктің заманынан ғой бұның барлығы. Жаңа айтып отыр ғой, қай кезеңде болмасын бізде қазір қоғамда әсіресе жастардың ішінде андай көзқарас бар. Мен өзге ұлтқа ұқсағысы келетіндер көп. Заманауи ұстаныммен өмір сүргісі келетін, сондай тіпті қазақтың күйін тыңдамайтын, жырын тыңдамайтын, термесін тыңдамайтын балаларымыз бар, олардан бүйтіп желкенішті күймен қарайтын. Осындай ұлттағы жанашырлықтан, сезімнен, елжандылықтан кеткен жігіттер қыздар осындай адасушылыққа баратын секілді. Енді біз бұл бір түйінін айтып отырық та, ал мына жағындағы әр адамның тағдыры әртүрлі болғаннан кейін жеке-жеке тоқталатын болсақ, бұл біраз уақыт кетеді. Сондықтан тағы да бір айтарым, бізде жаңа бағана телефон шалған қонағымыз да басқасы да айтып отыр ғой, енді бір ғана кісіге тоқталып қалып отыр да. Ал қоғамда сан түрлі тағдыр болғаннан кейін оның әрқайсысына түсіністікпен қарау үшін соған бүйтіп үңіліп көру керек, соның орнына өзімізді қойып көру керек. Кешегі батырлар Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді, қара көз қарындастан айырылған жаман екен, екі көзге мөп-мөлдір жас келеді деді. Орада әкемнен, шешемнен, баламнан деп тұрған жоқ, қарындастан деп. Қарындастың қадірі. Иә, қарындастың қадірін сол кезде жігіттер білген. Ол кездегі жігіттер өзінің жігіт екенін білген. Көрермен тосып тұрған еді, бізді біраз уақыт бойы әрі қарай жалғастыратын болады. Көрермен тыңдап үлгерсек, алло. Алло, тікелей эфирде сөйлеңіз. Енді көрермендер, құрметті көрермендер, енді осы телефиризация жүргізіліп жатыр. Ана мен баланың орталығында. Аналар үйі турасында біздің бүгінгі шығарылым, ана мен бала орталығының қатысы жоқ. Енді көрермендерге осы передача жүргізіліп жатыр ғой, бірақ енді былай қарап тұрсаңыз, ер азаматтар деп айтылып жатыр. Ер азамат. Ерлік азамат деген сөз. Енді неге олар ерлер, азаматтар әйелдердің несін қорғамайды? Намысын. Қорғатыр ғой енді, сол қорғабатқан енді бұлайынша қарасаңыз, ер азаматтар деген осы әйелдердің, қыздардың тағдырын бәрін қорғап жүру керек. Әр ер азаматтың үйінде қыз бар, енді өзінің жолдасы бар, қарындасы бар. Неужели оларды қорғай алмайды осы қыздарды, осындай мазаққа тастап кетеді. Мен сол үшін жаным ашиды мысалға, осы қызға, передачада отырған қызға. Енді мейлі ғой енді, тастап кетті, тастап кетті. Неге артынан іздемейді ұрпағын ол ер азамат? Дұрыс айтасыз. Рахмет, енді қызынып тұрып өзінің жанашыр пікірін айтып жатыр. Көп рахмет. Шын мәнде ағалардың да бәлкім намыс қойлығы өзінің қарындасы десе жанын оққа төсейтіндей бір осындай рухтылығы жетіспей жатыр бүгінгі қоғамда. Солай секілді. Жаңағы өлеңнің айтатын адам аздық етіп жатыр біздің қоғамда. Бұл ақиқат. Бірақ мен өткенде бір ауылда болғанда бір ақсақал айтады да, енді өзге ұлттың өкілі екен, өзге дін өкілі. Сол кісі айтып отыр. Мен қазіргі Қазақстанның жігіттеріне қарап қазір қуанып отырмын дейді. Неге десем, сендерде мешітке баратын жастар көп дейді. Аллаға шүкір, келе жатырмыз шаймен деп. Өзі 50 жылда ел жаңа ғой. Ал бірақ осы бір қиын заман болғаннан кейін
шамал сабырлық қылғанда дұрыс секілді. Және айта кету керек, баған ағамның сөзі бар, соған дұздық қылайын. Біз Сингапурды көп салыстырамыз ғой өзіміз мемлекетімізбен. Сингапурда негізін қалаған You Can You деген не бар. Тезірек айтсаң. Сол кісінің айтатын сөзі бар ғой. Мен өзімнің халқыма тұрмыс құруды көп насихаттадым дейді. Өйткені білім алғаннан гөрі тұрмыс құрған біздің мемлекетімізге артығырақ деген жақтары да бар. Жалпы қыздардың отбасылығы. Карьера деп жүріп, карьер боп кетуге тырыспау керек деп ойлаймын мен қыздарға осы нәрсені. Ал жігіттерге айтатыным, өзі жігітті жігітті дейтін дұрыс, қорғау керек. Осы бір нәрселерді бойында ұстау керек деп ойлаймын. Түсінікті. Көрермен хабарласып үлгерді бізбен. Алло. Тыңдап тұрмыз, сөйлеңіз. Тікелей эфирдесіз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Тұрмасыз. Толқын қабылшағызы, қайырлы кеш. Мен өмірдің өзі деген хабарды көріп отырмын. Бір көріп отырып, мынау журналистің ағама сондай қарнымның ашқаны баяғыда айтып жатыр дейді ғой, жетімін. Үзіліп кеткен секілді, мүмкін болса қайта хабарласып көрерсіз. Енді Сәкен Мырза, жалпы көрермен болған жерде сан түрлі пікірдің болатыны анық, және жаңаға айтылған пікір сізге бағытталған секілді. Сіз енді әрине аналар үйінің болмағаны жөн деген пікірді негізі алға тартып отырсыз, өйткені күні ертең қандай да бір бойжеткен қадамын жаңсақ басса паналайтын мекен бар деп сенімді болады дегенді айтқыңыз келді. Дегенмен бүгінгі таңдағы өзінің тағдырына балта шауып, жасанды түсікке бой алдырып, не болмаса баласын тастап жаңағы қоқысханаға өзі жүзін жасырып жүрген қаншама қыздар бар, иә? Оның қасында бәлкім мемлекет бүгінгі таңда дәл керек кезінде қолға алып осынау аналар үйі дейтін қоғамдық қорды. Сондай бір қадамын жаңсақ басқандарға уақытша болса да бір серпін беретін, сенім беретін алтын ұяға айналдырып отыр. Өйткені сіз қаласаңыз да, мен қаламайын, өмірде өмір болған соң бұл қателік жылдар бересінде жалғасып келе жатыр. Жігіт пен қыз бір-бірін жақсы көреді, алып шыққан жетегінің сезімінде нәпсі келеді, нәпсіден әрине әйелдеріміздің, қыздарымыздың анаяғы жүкті болады. Ары қарай қайтпек керек, ата-ананың баршасы бірдей мейірлі, қамқорлы емес және де баласын бауырына алуға асығатын. Айта түсетін боламыз, көрермен бар секілді. Алло. Құрметті редакция, сіздерге мен бүгінгі өмірдің өзі деген бағдарламаны көріп отырып, мынау жүргізіп жатқан қызға рахмет айтқым келіп отыр. Мен Қармақшы ауданында тұратын Батыр ана Романова Лиза деген апаларыңыз. Мынау айтып отыр ғой қыздар туралы. Қызға 40 үйден тыю деген, жаңағы азаматқа көп тілек айтқан, пікір айтқан жігітке ризашылығын білдірмей жатыр көпшілігі. Ол әке ретінде қыздарға сабақ айтып жатыр. Мұндай іс болмасын. Қыздарға жақсы болсын деп жатыр. Мына үкімет шығарып жатыр Назарбаев. Мынау жетімдерді жылатпай, балалар үйін қорғауға осындай үй ашып беріп жатыр. Рахмет айтамыз. Кім қызын жаман болсын дейді. Осы передачыны көріп өткен аналар, қыздар, сіздердің істеріңізге осы передачты айта отырып, неке қызға 40 үйден тыю деген ұғымды естеріңізге саламын. Әркім өзіне еге болса, бұндай жағдай болмас еді айналайын қыздарым. Елдігімізге, жұрттығымызға ұят, қазақ деген атымызға ұят. Мінекі мынандай мекен жай ашып берді деп, бұндай жағдайға ұшырай беру қиын қыздарым. Рахмет хабарласқаныңызға. Үлкен көп балалы ана екен. Сәкен мырза, пікіріңіз. Жаңағы қарсылықтар туындап жатыр ғой енді. Қарсылық болатынында ақиқат, өйткені қазір біздің қоғам осындай мәселені көтере қалсақ, біздің руханиятымыз бен тектілігімізден бөлініп аламыз да қазір. Мен бір еркектерді ғана жақтап отырған сияқтымын. Жоқ, менің де қарындасым бар. Мен де қаламас едім, егер сондай жағдайға орынып жатса. Енді тұрмыс құрып кетті қарындастарым дегенмен, ер азаматтардың намысы деп жатыр да, егер менің қызым немесе менің қарындасым сондай жағдай болып қалып жатса, мен сонда үйіме кіргізіп отыруым керек па намысыздықты? Біз қазір бар ғой, ер азаматтың намысы деген нәрсені, ер азаматтың намысы деген нәрсені осы бағдарламада да, жалпы қоғамда да жерге тап-тап қоямыз да, қазір қыздардікі дұрыс деп шыға келетін болды. Қыздың намысы қайда?
жаңағы намысым сендер еді атқа қонған деп келтірілгетін бая кезіндегі біздің шырылдап айтқан әндеріміз қайда? Біз неге алып келіп тек қана ер балаға тірей береміз? Тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді дейді ағайын. Сондықтан біз кішкене бұл жерде пікір берерде ойланып алайық, түсініп алайық, сонан кейін барып пікір беруіміз керек. Себебі сіздің жаманда отырған еркегіңіз сіздің балаңыз болады ертең. Сіздің жаманда отырған қызыңыз қыз болады ертең. Сіз ене боласыз ертең. Сонда сөйтіп бетіңізге қара күйе жағып жатса жақсы ма? Мен бір жақты кетіп отқан жоқпын. Жалпы қоғамның беталысын айтып отырмын мен. Мен осы нәрселер жарнамалау арқылы ертең мәселен мен қыз болсам, осындай жағдайға орындық қалатын болсам, немесе сондайға қадам басайын деп тұрғанда, ойымда сіздердің мекемелеріңіз тұрады енді мен. Ай тәуекел, аям ауыр болып қалса бара салам ғой деген нәрсе. Сондықтан мен үзілді-кесілді қарсылығымды білдіремін мен шындығында. Түсінікті. Сәрсен апа, алып қосарыңыз бар секілді. Мынау жаңа көрерменнің айтып отырғанындай, жаңа қыздарым, өздеріңе өздерің мығым болыңдар деген сөздің жаны бар ғой әрине. Иә. Бұны енді жаңа тәрбиеге айналып соға береміз. Тәрбиеден кішкентай бала кезінен осының шығу тегі, осыншама ұлғайып кетуінің себептері анау кішкентай бала кезден. Бала кезден үйден отбасынан деп жаңа айттым, қайталамай ақ қояйын. Мына қыз балаларды еркін, ашық ұстаудан, бетімен көбірек жүргеннен енді жаңағы жастардың бәрін кінәлай бермейік, арасында болып отырған жағдай ғой бұның бәрі. Содан көрем, сосын еркіндік ашылып шашылып жүруден, жаңа мезгілсіз жүруден өз тондай берген нәрсе деп ойлаймын. Жалпы қызды қырық үйден тыйып отыруымыз қажет қой. Қайда барды, кіммен жүр, қадағалап отыру қажет деген пікірді алға тартасыз. Рахмет. Енді болмаса жаңағы үйде әке менен қыз баланың арасындағы тәрбиенің өзін үйдегі әже анасы соның өзін айырып айтып отыруына болады ғой. Біздің тәрбиемізде анау әкең келе жатыр деген кезде біз жиналып үстіміздегі көйлегіміз жөндеп ал әкең келді көрпесін сал деген сияқты. Қазіргі қызды немерелерімді өзімнен ақ үлгі алуға болады ғой. Ой папам келді деп жүгіргенде арқа бірден иығына шығып алады. Бізде жаңағы биязылық шамалы қыз балаға тән өзі ұстауды сол кішкентайынан үйреткен дұрыс қой деп ойлаймын. Көрермен желіде тосып тұр бізді. Алло. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыздар ма? Тыңдап тұрмыз. Алло. Иә. Саламатсыз. Мен аналар передачаны көріп отыр едім мен. Иә. Біреулер қарсы болып жатыр, біреулер мысалға ырзашылығын білдіріп жатыр. Мен өзім мысалға мен адамын жалғызбасты есір келіншекпін да. Менің қызым мысалға қатты қиналды, тұрмыс жағдайы болмай, ішіндегі баласы қайта-қайта шетінеп қалып, сол келді қатты өмірден түңіліп, мама мен өмір сүрмеймін деп. Сол кезде біз қатты менде квартирада тұрады едім, Қызылорда қаласында. Дина деген апаймен хабарластым, мен аты жөнім Дәулетова Нұрсұлу. Қызым қазір бейпелі, Құдайға шүкір. Өмірге деген құлшыныс, астарда психологтар, медицинасы бар. Өмірге деген құштарлығы, баласын көріп сүйсініп, баласын қолына алтын сала. Өмірде әртүрлі тағдырлар бар. Адам білмегеннен кейін, басына түспегеннен кейін адам дайын мына. Дұрыс айтасыз. Мысалға мен ырзашылығымды білдіремін. Өзім ана ретінде мысалға аналар үйінің бар болғанына өте үлкен алғысымды айтамын. Дина апайға алғысымды айтамын. Шолпан деген медсестрасы бар. Өмірге деген құлшынысы қызым мысалға қазір құлшынып тұр. Мен мамамен жұмыс істеймін, болашағым алда менің жарқын деп. Ана қызға да тілегім жасыма, өмірің алда, жасың бақытты болып кетесің әлі. Жалпы кез келген жағдайда енді тағдырдың маңдайға жазуы деген бар. Бұдан да аттап өту мүмкін емес. Және де басыңызға іс түсті екен, сіз сәбиіңіз үшін өмір сүруге ұмтылғаныңыз жөн, сәбиіңіз үшін жақсылықтарға қадам жасағаныңыз және жөн. Енді біздің студиямызда бойжеткен қыздар да отыр. Мен ойлаймын, сіздерге бұл хабар, жалпы бұл хабарда айтылып жатқан әрбір пікір ой саларлықтай құнды. Қандай тұжырымға келіп отырсыздар? Ой пікір қосасыздар ма? Микрофонда қолыңызға алып. Қанеке, сөйлеңіз. Баршаңызға сәлеметсіздер бе? Міне қазіргі заманда енді бұндай мәселенің ауқымда болып жатқаны өте өкінішті. Қыз бала болғаннан кейін бұл әйелді де түсінемін. Жалпы енді заман болғаннан кейін, адам болғаннан кейін, қыз ұл бала болғаннан кейін бұндай мәселе болып жатыр, және де бола береді. Және де енді намыс деп жатыр ғой.
намыс, намыс деп оны, қыз баланы қолдамау керек емес дейді нәрсе, мен қайта осы қуанып жатырмын, осындай орталықтың бар екен мен білмейді екенмін. Естіп қуанып жатырмын, осындай жалғыз басты тастап кеткен көмек көрсетпеген әйелдерге көмек беріп, болашаққа деген ұстанымдарына көмектесіп, бұл өте жақсы нәрсе деп ойлаймын. Бұл қоғамның жақсарып, жаңарып келе жатқаны деп түсінемін. Бұл негізі дұрыс нәрсе деп ойлаймын өзім. Аналар үйінің уақытша мекен, бас сұғатын мекеннің барына сіз оң пікір көзқарас беремін. Енді тағы бір пікірді айтатын болсақ, біздің халқымыз өте дана, көреген халық болған деп жатамыз. Сондай біздің үлкен естілеріміз болған сонау кездерде, сонау тәртіптің, тағылымның ең бір берік кезінің өзінде оң жақта отырып, қадамын жаңсақ басқан қыздар болған бұрындары да. Дегенмен үлкендеріміз, сол ауылдың естілері, сол мәселені жасырып, балаға зар болып жүрген, көптен бері бала сүйе алмай жүрген жамағайынға, ағайынға сәбиді апарып, бауырына бастырып, аяғы ауыр болып қалған қызды уақытша көзден таса етіп ұстап, бұл мәселені ың-шыңсыз шешіп отырған. Бұл да, бұл бар нәрсе, болған нәрсе, өкінішке орай әттеген ай болсын. Ал енді бүгінгі таңда әркім өзінің қарақан басының құлы, және де қоғам қатыгез, тіпті туған әке-шешесінің өзі қоғамның талқылауына түспеу үшін өзінің баласынан, өзінің қызынан бас тартуға мәжбүр. Бұл деп отырғанымыз үлкен біздің ұлтымызға тән қандай да бір қасіреттің бір ұштығы осынау бойкүйездікте жатқанын және аңғартады. Сәкен мырза, Ниякүл ханым, әрқайсыңыз біздің хабарымыздың соңында пікірлеріңізді айтып, қортып үлгеріңіздер. Бірінші жаңағыда айтқандай, бірінші Алла Тағалаға сенім керек болсын, кім болсын, адам болсын. Өйткені ол сенімсіз қанша сөз айтқа мен түсінбейтін адамдар да бар. Жаңа өзің нәпсісі қалаған нәрсесімен жүре береді. Сондықтан да қазір уақытта мына жастайынан балаларға мына ертеңгі күннің, ақыреттің жауап беретін күні бар, Алла бар, ертең алдынан шығады деген сияқты нәрселерді бірінші осы нәрсені балаға сіңіру керек. Ал егер Құдайдан қорықпағаннан қорық деп қазақ бекер айтпаған ғой, жа қалаған нәрсесін жасай береді. Сондықтан да бірінші мына ұрпағымызды мына имандылыққа тәрбиелеуіміз керек. Енді имандылықтың ішінде барлық нәрсе бар, ол бір уақытта айтып таусатын нәрсе емес. Алдында біз айтып жүрміз, қазіргі уақытта да мына жерде қарап отырсақ, хабарласып жатқан жылда әйтеуір қатысып жүрміз. Сонда көбісі үлкен кісілер қатысады, жастар ешқайсы бір қоңырау шалған байқамаймыз. Көбісі көретін осы бағдарлама үлкен кісілер, жастар көре бермейді. Өйткені жастарға ол қызық емес сияқты. Өйткені сондықтан да жастарды осы қызығатындай етіп, жастар бірінші осы нәрсені көретіндей қылып, осындай қылып тәрбиелейміз. Қазіргі уақытта фильмдердің өздерін жастар көретін, бірде тәлім тәрбие беретін киноларда жоқ. Қазіргі уақытта көбісі біреудің ішкенін көріп жаңағыдай болған нәрсені, ал енді өмірде тәлім тәрбие беретін, жақсылыққа баурайтын сондай киноларды біз көрсетуіміз керек, шығаруымыз керек. Мына әсіресе мына телевидениеде қазіргі уақытта көп сериалдардан көрі сондай бір жақсы өнеге беретін нәрселерді көрсетсе екен деймін. Рахмет сіздерге. Ниякүл ханым, дұрыс айтасыз. Сіз енді ұстаз ретінде көз алдыңызға күн сайын қаншама қыз балдар, бойжеткендер тәлім тәрбие алып жатыр, иә? Тәлім тәрбие алып жатыр. Олардың да қилы-қилы тағдырлары болып жатады. Сол ата-ананың мән бермеуінен, біздің былай жіберіп алған әсерінен кейбіреулер өз-өзіне қол жұмсаған уақыттар, орны толмас қайғыға ұшыраған уақыттар да болып жатады. Мінекей Мирайтжанына сондай тірліктердің басында жүреді әрдайым. Осы бізге психологтардың жаңағы дәрістері жиірек, жаңағы айтқандай жаңағы телевизорлардан да жаңағы роликтер жасап, осындай қыздардың тәрбиесін жан жақты насихаттай беруіміз керек. Бұл біздің қоғамымыздың әрине жан айқайы ғой. Дұрыс айтасыз. Жалпы біздің әрбір шығарылымда негізгі мақсат қоғамға ой салу, қандай да бір жақсы ойға, ізгілікке, қадамға жетелеу. Ендеше біздің әрбір шығарылымның мәні де негізгі сол, бұл насихаттау, әлдекімге пиар жасау емес, осындай тағдырлардың айналамызда жүргені, біздің де абай болғанымыз, сақ болғанымыз жөн, және де мейлінше мейірімді болайық деген үндеуді ортаға салу. Бір ауыз ғана пікір айтып үлгересіз, бір минут қана уақытымыз қалды.
бізде қазір жастарын тәрбиесі дегенде жаңағы сотқа деген мәселе осыған алып барып жатқан. Сондықтан біз бұны тар көлемде емес, бір адамның не сегіз қыздың тағдырының айналасында емес, қоғамдық мәселеде жаңағыдай айтып отырғандай тереңірек барып мәселені көтеріп шығу жол мемлекеттік өз қарастыру керек. Рахмет. Мира ханым, бір ауыз айтасыз ба? Гүлжанның ғана тағдыры емес, енді біздің ана үйінде жалпы бүкіл мамалардың, яғни енемен жас, енемен бой жеткендер деп айтуға болмайды, бізде бар. Енесімен ұрсып қалып келіп 2-3 айдың көлемінде паналаған мамалар да бар, болды. Әрине олар қазіргі таңда жоқ, енді ағайдың айтқанында дұрыс шығар. Себебі олардың отбасына деген сенімділігін, енемен екеуінің арасына қарым-қатынасы міндетті түрде психологиялық көмек арқылы өздеріне сенім артып, яғни өзінің енесін мама ретінде көрсетіп, ары қарай. Бұны үлкен әжелеріміздің, жаңа ақжаулықты әжелерінің дәл сондай өздеріңде орнына қойып көріңіздер, келеше болашақ анасыздар деген сияқты психологиялық түрде кеңестер беріліп, олар міндет түрде қазір 2 қыз тәрбиеленген, дәл сондай осы бір 2 айдың көлемінде олар отбасына қосылып, енді менің енем емес ол анам деп, бізде қанша тағдырлас қыздар бар ғой өз сияқты, яғни менің енем емес ол анам екеніне көзім жетті, осы шамалы уақыттың ішінде мен неше түрлі тағдырлас адамды көрдім, оған қарағанда менің өмірім Құдайға шүкір деген сияқты отбасыларына жаңағы оралып, бақытты өмір сүруде, мысалы қазірдің өзінде айтады, сіздерге рахмет деген сияқты. Енді бізде ол жарнамалау емес, әрине болмасын, ондай жаңа орталықтың әрине енді мемлекеттік несі шығар, бірақ әрине ондай қыздар болмасын деп өзіміз де тілейміз. Бай болса, бүгінгі баршаңызға студиямыздың төрінен табылғандарыңыз үшін үлкен алғыс айтамыз. Әрине сізбенен біз бұл жерде әлдекімді кінәлауға, әлдекімге тағдырына тұжырмайтуға тиісті емеспіз. Тәңір төреші дегенмен де айналамызда қадамы жаңсақ баспайтын жандардың көбірек болғаны және жөн. Ана дейтін ардақты есімнің қадірі қашпаса, сәби атаулы бақытты болса деген риясыз тілекті баршамыз іштей күбірлейтініміз аян. Осынау ғұмырдың бар ғанибеті де сәбиін бауырына басып мерленген ананың қуанышымен ғана баянды. Ендеше ана қорғансыз, сәби панасыз болмасын деген ізгі тілекті біздер жолдаймыз. Сәрсенбіде кешкі сағат 19-да тікелей эфирде есен сау жүздескенше аман болғайсыздар.